Ұлттық құндылықтар халыққа, ұрпақтан ұрпаққа мұра болып келе жатқан халықтың рухани және материалдық бірліктің құрамасы. Оның халық арасындағы рөлі ерекше. Ол ел тұтастығы мен бірлігін сақтап, болашақтың айқын әлі жарқын болуына септігін тигізеді. Домбыра бұл көне әрі қастерлі аспаптардың бірі. Домбыра тек қана аспап қана емес, сонымен қатар қазақ халқының тарихи және мәдени мұрасын білдіретін ұлттық құндылық. Әрбір қазақтың үйінде домбыра ілулі тұруы бұл дәстүр мен тәрбиенің белгісі. Тіл құндылығы бұл ұлттың рухани байлығы, мәдениеті және тарихының айнасы. Тіл арқылы салт дәстүр, білім және тәрбие ұрпақтан ұрпаққа беріледі. Бұл еліміздің бірлігі мен болмыстығының негізі. Келесі ұлттық құндылық ол бізде рух пен тарих. Рух пен тарих ол екеуі бір-бірімен өте тығыз байланысты болып табылады. Рух дегеніміз ол ұлттың сенімі мен жігерлігі. Ал тарих дегеніміз ол бізде рухтың қалыптасқан жолы болып табылады. Біз рухымыз бен тарихымызды көтеріп, бірге ата-бабаларымызды ұмытпай, сондай ата-бабаларымыздың сенімін ақтап жүрейік. Қазақтың қазынасы салт дәстүр. Ол қазақ халқының мәдениетін және әдеп ғұрпын көрсетеді. Ұрпақтан ұрпаққа беріледі және ол қазақ халқының бірлігін сақтап қалуға көмектеседі. Ұлттық құндылықтардың тағы бір түрі ол қонақжайлық. Қазақстан қонақжайлықты ерекше бағалайтын ел. Қазақ халқы ежелден қонақты құда қонақ деп қарсы алып, дастархан жайып, ұлттық тағамдарды ұсынады. Қонақ күту қазақ мәдениетінің ежелгі бөлігі.